Әлемде коронавирус жұқтырғандардың 3-тен бірі америкалықтар. Соңғы мәлімет бойынша ақшта 550 мыңнан астам адам науқас тіркелген. Ал вирус құрбандарының саны 22 мыңнан асады. Ел аумағында дерттің кеңінен етек жайып, ауруханаларда бос орынның болмауына байланысты жергілікті шіркеулер мен храмдар да уақытша емханаға айналған. Жуырда осы жерден шығарылған азаматтармен сөйлестік. Олар тек үйлеріне оралатындар үшін ғана емес, сондай-ақ емдеушілерге жасалған күтімге де ерекше риза болғандарын жеткізді. Бір жігіт тіпті ақшалай сыйлық та бермек болды. Бірақ біз одан бас тартып, бұл біздің міндетіміз екенін айттық. Коронавирус кесірінен бүгінде Құрама Штаттарда 16 миллионнан астам адам жұмыссыз қалған. Бірақ мұндай азаматтарға билік тарапынан жәрдемақы қарастырылған. Мәселен, Нью-Йорк штатында жұмыссыз деп тіркелгендерге берілетін қаржылай көмек мөлшері аптасына 504 доллар. Бұған тағы 600 доллар көлемінде федералдық көмек қосылады. Осылайша жұмысы жоқ әрбір тұрғын мемлекеттен апта сайын 1104 доллар алады. Бірақ бұл Америка экономикасы үшін айтарлықтай салмақ болып тұр. Экономистердің айтуынша тіпті елге рецессия қауіпі де төнген. Ал одан Америка келесі жылдың көктемінде ғана айығуы мүмкін. Жұмыссыздыққа байланысты берілетін жәрдемақыны алу үшін азаматтар жұмыстан шығып жатыр. Себебі тұрғындар үшін бұл өте тиімді шешім.